Жан құмары жақындау. Адам жанының бұлжымас бір қағидасы болады. Ол өзінің ең жақсы көрген адамына барынша жақын жүру. Айталық, ата-анасын көрмей қалса, жеткенше асығады. Досынан көз жазып қалса, кездескенше көңілі жай таппайды. Құдай қосқан қосағынан алыста, сапарда жүрсе, от жаққан ошағының басына қайта айналып келгенше тоқтамайды. Бойдағы жанның қалауы қайтсе де жақсыға жақындау. Сол арқылы ой бөлісесің, сыр бөлісесің. Білмегеніңді сұрайсың, білгеніңді айтасың. Ал онсыз, елсіз аралда қалған бейшарадай қамығып беймезгіл соласың. Ұшы қиыр жоқ құмды далада сусыз қалған мүсәпірдің кебін киіп жабырқайсың. Жалпы жанның құмары жақсылыққа, ізгілікке жақындай түсу. Сол арқылы көңіл көңілден су ішеді, адам адамнан рухани азық алады. Бәрімізге түсінікті осы бір қарапайым қағидаларды айтып отырғаным, тіліміздегі жақындау сөзінің жалпыға ортақ мән мағынасын естеріңізге қайтара бір салу еді. 7 жастағы баладан 70-тегі қартқа дейін жақындау ұғымын жақсы білетіндігін жаңғыртып тұрғаным. Адам бойындағы буырқанған бұл сезімдер жан болып жаралған кеуденің ішкі тілі. Ол кейде жүзіңнен нұр болып шашырайды, көзіңнен жас болып тамшылайды. Әсіресе 18 мың ғаламды жаратқан, көзіміз көріп, көңіліміз түйетін мынау материалдық әлемді жаратқан, көз көре алмаса да санамыз сезетін, жүректің экранынан қылаң беретін руханият әлемін бір өзі жаратып, бір өзі әмірін жүргізіп, ұршықша иіріп отырған екі дүниенің иесі Алланы ойлай бастасаң, жақындауға деген жан құмарың бойыңды кернейді, сезіміңді тербейді. Сонау бір кездері адам ата мен Хауана ең алғаш жерге түсірілгендегі аяқтары алғаш топыраққа тиген Мекке мен Арапат қойнауы еріксіз еске түседі. Сонан кейінгі замандарда Ибрахим пайғамбар мен баласы Исмайылдың алғаш рет Қағбаның іргесін қалағаны, жер бетіндегі тұңғыш Алланың үйі Байтулланы тұрғызғаны ойға оралады. Олардың мақсаты адам ұрпағы ретінде өзінің қожасына мінәжат ету еді. Таныған Алла тағалаға табыну еді. Ондағы мақсаты да айтып айтпай Аллаға жақындау. Осы бір ең көркем жасалған адамның әуелгі түпкі мәні де өзін жасаған теңдессіз шеберді шек келтірмей тану болатын. Осылайша Ибрахим пайғамбар күні түні ғибадат жасап, амалын атқара берді. Күндердің бір күні Ибрахимге өзінің орындаған ғибадаттарының ішінде Аллаға атап сойған қой түйелерінің әлі де болса қабыл болмағаны туралы аян келеді. Ол енді қойдың онан сайын жарамдысын,
түйенің көріктісін бауыздап, ақыласын тіпті де тереңдетеді. Бірақ ол ниетінің де қабыл болмағаны туралы аян келеді. Енді не істеу керек? Ибрахимнің жаны онан ары қысыла түседі. Сөйтіп жүргенде өзінің жанынан да артық жақсы көретін ұлы Исмайылды арнауды білдірген аян айтылады. Нетпек керек? Мені де, ұлымды да жоқтан бар еткен жаратушы, өзі жарық әлемге әкелген, өзі есейткен Алла шынымен қалап тұрса, несіне бөгелемін деп, ұлын ертіп, Қағбадан алыс Арапаттың арғы жағына жолға шығады. Мақсаты аяулы баласын Алла жолында апарып беру еді. Осылайша жай адамдарға түсініп болмайтын ауыр міндет жүктеледі. Тек пайғамбар ғана көтере алатын, пайғамбар ғана орындай алатын ауыр міндет еді бұл. Ибрахим алда, Исмайыл артта мөлшерлі жерге жетуге келе жатады. Осы кезде көлденеңінен киліккен шайтан Исмайылды азғырғысы келіп, кесірін тигізуді көздеп құлағына сыбырлайды. Бәрін біліп, Алла жолына мойын ұсынып келе жатқан Исмайыл шегінбек түгілі шекпеніне оратылып келе жатқан шайтанды жерден тас алып ұра бастайды. 3 рет ұмтылған малғұн лағын да жақын жолатпай аулаққа қуады. Межелі жерге келіп, әке мен бала ұштасып бақұлдасады. Қол аяғын байлатқан баласы көзін жұмып Алланың ризашылығы үшін кеңірдегін өткір пышаққа тосады. Міне сол кезде Ибрахимнің де, Исмайылдың да Алла алдындағы ақ ниеті қабыл болып, көктен көк қошқар түседі. Адамға азаттық беріліп, оның бодауына ниеті мақұлданып, жаратқан Аллаға жақындау жолындағы құрбаны қабыл болыпты. Мінеки, байқап отырғандарыңыздай, құрбан сөзінің түп мағынасы жақындау еді. Әрине, бұл ғибадаты арқылы бір Аллаға жақындау деген ұғымнан келіп шыққан болатын. Құрбан сөзі түйе мен сиырды, қой мен ешкіні Алла жолына шалу болып қалыптасқанымен, оның түпкі мәні мал сойып ет жеу емес еді. Қайта оның астарында адам жанының өзін жоқтан бар етушіге деген ақыласы мен ынтасы, берілуі мен ілесуі жатыр. Ендеше біздің шалған құрбанымыз жанымыздың ғашығы, алдынан келген, алдына баратын Раббымызға қайтсек жақындаймыз, қайтсек ризалығына жетеміз деген жүректің құмары, ақиқаттан ауып кетпеудің жолындағы пейіліміз екен. Сол ниет түйе болып, қой болып, 4 аяғы буылып, құбылаға қаратылып, құрбан етіледі. Ал оның есесіне адам жаны жасарады, өмір берушіге жақындай түседі. Алланың қаһарына ұшырамау үшін, ауыр сынақтарынан сүрінбей өту үшін, оның ризалығына ие болу үшін де құрбанның ақшамен өлшенетін құнына емес, ақырет күнінде бізге түсетін нұрына назар аударамыз. Бізге Алладан жақын кім бар? Әрине, ешкім жоқ. Ол бізге қарағанда жүрек айнасынан өзін көрсе ғана бізге риза болады. Сол үшін де бүкпесіз ниетпен атаған құрбандық адам баласының қияметтегі қиналмай өтетін көпірі болмақ.